Ассаламу алейкум, тікелей эфирде түскі жаңалықтар. Студияда мен Азамат Әбілқайыр, сурдоудармада Жанбота Сәрсенбаева. Елорданың сол жағалауы жарықсыз қалды. Қарашаның 9-нан 10-на қараған түні Левобережная шағын стансасында өрт шығып, электр желілері зақымданған. Салдарынан тұрғын үйлер мен әкімшілік ғимараттарының жарығы сөнді. Жедел атқарылған жұмыстың арқасында Елорда әкімдігінің баспасөз қызметі ғимараттар мен тұрғын үйлерге электр жарығы беріле бастағандығын хабарлады. Ал шаһар басшысы Алтай Көлгінов болса, өзінің әлеуметтік парақшасында қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатқандығын және апат себептерін тексеру басталғандығын жазды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев елорданың басым бөлігінде жарықтың сөніп қалуына әкеп соқтырған апатты жағдайға байланысты үкіметке арнайы комиссия құруды тапсырды. Оған вице-премьер Роман Скляр төрағалық етеді. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің Facebook-тегі парақшасында хабарлады. Комиссия мұқият зерттеу жүргізіп, кінәлілерді анықтап, қажет болған жағдайда істі құқық қорғау органдарына жеткізеді. Президент үкімет пен Нұр-Сұлтан қаласының әкімдігінен алдағы уақытта мұндай жағдайларға жол бермеу үшін шұғыл шаралар қабылдау талап етті. Қостанай облысы Рудный қаласындағы орталық саябақта ашық тұрған құдыққа жасөспірім құлап кетті. Төтенше жағдай сенбі күні шамамен сағат 19:00 болған. 15 жастағы жеткіншек Достық саябағында серуендеп жүрген. Оны құдыққа құлап кеткені туралы құтқарушыларға дос хабарлаған. Тереңдігі 4 метр болатын құдықта ішінде су болған. Төтеншеліктер жасөспірімді арқанмен шығарып алған. Бала ауыр жарақат алмаған, алайда қатты тоңған. Оны мамандар дереу қалалық орталық ауруханаға жеткізген. Қазір облыстық балалар ауруханасына ауыстырылды. Жақан жаңалықтарына ойыссақ, Сирияның солтүстік шығысында бомба жарылып, 8 адам мерт болды. Бұл туралы Түркияның қорғаныс министрлігі өкілдері хабарлады. Түркия тарапы күрд жасақтарын айыптап отыр. Өткен айда Түркия Сирия аумағында әскери операция бастаған еді. Анкара шекараға жақын өңірлерді күрд жасақтарынан тазартып, қауіпсіз аймақ құруды көздейді. Және сол аймаққа кезінде Түркияға бас сауғалаған миллиондаған босқынды қайтару жоспарлап отыр. Гонконгта 6 ай бұрын басталған үкіметке қарсы ереуілдер әлде басылар емес. Бұл жолы демонстранттар Каулун аралына жиналды. Шерушілер өрт қойып, вандализм әрекеттеріне барған. Салдарынан орталық вокзал мен оған жақын орналасқан мейрамханаға залал келді. Наразы топты тарату үшін тәртіп сақшылары көз жасаурататын газ бен су атқыштар қолданған. Айта кетейік, халық қылмыс жасап деген күдіктілерді құрлықтың Қытайға экстрадициялау туралы заң жобасына қарсы шыққан. Кейін наразылық акциясына қатысушылар талаптарын көбейтті. Жаңалықтарым жалғастырамыз. АҚШ пен Иран текетіресі өршіп тұр. Вашингтон Тегеранға қарсы бірнеше мәрте санкциялар жарайлады. Ал Ислам Республикасы жан жақты қамтылған бірлескен іс-қимылдар жоспар аясындағы міндеттемелерінің кейбірін орындаудан бас тартты. АҚШ тарапы экономикалық қысым көрсетуін жалғастыра бермек. Мәселенің қалай шешілері әзір белгісіз. Иран мен Америка арасындағы дау осы аптада Тегераннан Фордаға ауысты. Себебі дәл осы қалада уранды байытуға арналған 30 жаңа центрофуга ашылды. Осылайша Иран елінде ядролық келісім міндеттемелерін қысқартудың 4-ші кезеңі басталды. Енді билік өкілдері алдағы аптаның ортасына қарай уранды байыту көрсеткіші 5%-ке жететін мәлімдеп отыр. Мәжбур хассан ки Тегеран айтқан сөзінде тұрады. Міне уәдесін орындап жатырым. Ал Еуропа мен АҚШ болса, құр қол қусырып қарап отырым. Иран ядролық міндеттемелерді қысқартудың 5-ші және 6-ші кезеңіне өтеді. Атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттік мамандары біздің атқарып жатқан жұмысымызды бақылап, әр қадамымызды біліп отыр. Уран төңірегіндегі шиеленіс өткен жылдың мамыр айында басталған еді. Сол кезде Дональд Трамп ядролық келісімнен шығатын мәлімдеп, Иранға қайта санкция салатын айтқан болатын. Құрама Штаттар Тегеранды келісім талаптарын бірінші болып бұзды деп айыптады. Ақырында Ислам Республикасы бір жыл ішінде бірнеше рет санкцияға ілінді. Жалпы Еуропа мен Америка болып жатқан іске жауапты емес екендерін көрсетуге тырысты. Келісімге сай АҚШ өз міндеттемелерін орындамаған жағдайда. Тегеранда өз бетінше жан жақты қамтылған бірлескен іс-қимылдар жоспарынан шыға алатыны көрсетілген. Америка келісімнен шығу арқылы оның АҚШ-қа аса маңызды емес екенін байқатты. Енді қазір Еуропаға қысым көрсетіп жатыр. Қазір тараптардың тартысы екі елді де тығырыққа тіреп отыр. Сарапшы мамандар Құрама Штаттардың Иран аумағында белсенді әрекет етуіне күші жетпейді. Ал санкциядан көз ашпай келе жатқан Иран болса, тағы да қарызға белшеден бата түседі.
Сондықтан ядролық бағдарлама төңірегіндегі жағдайды реттеудің бірден-бір дұрыс амалы саяси дипломатиялық шешім екені сөзсіз дейді. Қазір Тегеран ядролық бағдарлама жөніндегі келісімге қайта оралып, жан-жақты қамтылған бірлескен іс-қимылдар жоспарын жүзеге асыруды талап етіп отыр. Ғани Мұқаш, Юлия Гнатюк, Дмитрий Лукша, Махмуд Махмуди, Иран. Жаңалықтарымызды ел ақпаратымен жалғастырамыз. Бозшакөл тау-кен байыту комбинаты бір жылда 118 мың тонна мыс концентраторын өндірді. Бұл кәсіпорын қолданысқа берілген 5 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Жыл соңына дейін 45 миллион тонна мыс кенін алу жоспарланып отыр. Толық қуаттылыққа көшкен күннен бастап, кәсіпорын барлық өндірісті сандық жүйеге көшірді. Бозшакөл бүгінгі күні аз шығынмен көп өнім алатын әлемдегі ең үздік 3 кәсіпорынның қатарына кіреді. Өндіріске енгізілетін барлық жаңашылдық қауіпсіздіктің алдын алуға бағытталады. Бозшакөл тау-кен байыту комбинаты сандық жүйені қолданады. Сондықтан оқыс оқиғалар жоқ тыңғасы. Десек те адам жүрген жер қауіп-қатерсіз болмайды. На данный момент мы создаем аварийную ситуацию. Біз қазір апатты жағдайға тап боламыз. Қозғалтқыш отқа оранады. Ондайда жұмысшы шұғыл әрекет ету керек. Міне өртке қарсы қауіпсіздік жүйесі іске қосылып, қозғалтқыштағы жалын сөндірілді. Техноген апаттан адамдар зардап шегуі мүмкін. Мына симуляторда ауыр тау-кен техникаларында жұмыс істейтін операторлар шеберліктерін шыңдайды. Олар қатаң климаттық жағдайлармен апаттарға сақадай сай болуы тиіс. На данном симуляторе имеется... Симулятор кәдімгі техниканы басқарғанда әсер етеді. Онда ауыр көліктерде кездесетін қиындықтардың барлығы ойластырылған. Кен қазатын ауыр техникалар сырттан бақылаған адамға қауіпсіз болып көрінуі мүмкін. Бірақ шыңырауға түсіп шығу үшін қырағылық қажет. 4 жыл ішінде орталық кен орны жердің бетінен 120 метрге дейін тереңдеген. Бұл жерден тәулігіне мыс қоспасы бар 100 мың тоннадай кен алынады. Барлау жұмыстары кеннің 40 жылды қоры барын анықтаған. Келешекте бұл жердің тереңдігі 300 метрге жетеді дейді мамандар. Алынған өнім аралас кен байыту фабрикасына жеткізіледі. Кәсіпорында жұмыс компьютермен басқарылып, бейне камера арқылы бақыланады. Біз өнімнің мыс концентратын шығарамыз. Біздің бір жылдық қуатымыз 5 миллион тонна кен өңдеу. Соның ішінде мінекі келесі жылдан бастап біз алдымызға жоспар қойып отырмыз. 6-6,5 миллион кенді өңдеуге қол жеткізу. Автоматтандырылған сандық технологиялар кен өндірісін 20%-ке арттыруға септігін тигізбек. Келер жылы кенді ұнтақтау технологиясы іске қосылады. У нас увеличение на 5%. Жаңа жобаға сай 5%-ке көтерумен шыққан шығынның өтелуі 6-7 аптаны құрайды. Бұл жерде адамның қолымен атқарылатын жұмыс жоқ. 90% шаруа түрлі құрығылар мен есептегіштердің арқасында жүргізіледі. Комбинат бастамашыл жастарды ынталандыруды мықтап қолға алған. Кәсіпорын ашылғанда жас маман ретінде келген Аида Тоқсанова бүгін оқу және дамыту орталығын басқарып отыр. Өнер табыс арқылы қарапайым жұмысшыдан кәсіби білікті мамандардың қатарына қосылғандар да бар. Программа кадрового резерва. Жастарға барлық жағдай жасалған. Мұнда оқытудың өте көп түрлері бар. Жай жұмысшы болып келіп, мәселен инженерлік техникалық кәсіпті меңгеріп шығуға болады. Сонымен қатар бізде кадрлық резерв бағдарламасы бар. Ол қатардағы маманнан басшылық қызметке көтерілуге жол ашады. Кадрлық резерв бағдарламасы ашылған 2 айда 20 түлек жұмысқа қабылданған. Компания олардың санын келешекте арттыруға мүдделі. Жоғарғы оқу орындарын тәмамдаған жас студенттерге тәлімгерлік бағдарламасын ашып, соған бір жылдық мерзімге жұмыс қалып жатырмыз. Егер де тәлімгерлеріміз сол бір жылдың ішінде өздерінің біліктілігін көрсетіп жатса, әрі қарай сол тәлімгермен біз еңбек шартын жасасамыз. Атап өтерлігі Бозшакөл кен байыту комбинатында 1,5 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Олардың 524-і жасы әлі 30-ға жетпеген жастар екен. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Мелецкий, Павлодар облысынан. Экологтар Қазақстандағы радиоактивті қалдықтарды кәдеге жарату проблемасына алаңдаулы. Елімізде 170-ден 200 миллион текше метрге дейінгі қауіпті қоқыс жиналды. Қалдықтары елдің жалпы радиациялық жағдайына қолайсыз әсер етіп, халықтың денсаулығына қауіп төндіреді деп санайды мамандар. Қадағалау органдарын не дейді? Мәселе қалай шешімін таппақ? Әріптесім тарқатады. Радиациялық қауіпсіздік мәселесімен Марғұлан Хамиев көп жылдан бері айналысып келеді. Қазақстан үшін радиоактивті қалдықтарды кәдеге жарату мәселесі әрдайым өзекті. Елде 2 ядролық полигон жұмыс істеді. Семей қаласында 468 жарылыс, ал Батыс Қазақстан облысындағы Капустин Яр полигонында 40 жарылыс тіркелді. Сонымен қатар экологтың айтуынша, бұрынғы уран кен орындары да радиация көзі болып табылады.
118 карьер рудников. 118 карьермен кеніш. Оның жанында 237 миллион тонна радиоактивті қалдық жатыр. Сіз бен біз мұнымен тыныстаймыз. Бұған қоса ұңғыма мұнайшылары бұрғыланған жерде пульпа бар. Ол қызып кетпес үшін қажет. Бұл пульпаның да зияны бар. Оның радиоактивтілігі бірден 6000 микрорентгенді құрайды. Экологтар көптеген мұнай компанияларын пайдалану барысында радиоактивті болып кеткен құбырлар көзін жоймайтынын айтады. Оларды тек жинап қоятын көрінеді. Сонымен қатар елде ядролық қалдықтарды қадағалауға қатысты құқықтық құжаттың жоқтығы да себеп дейді. Дегенмен қадағалау органдары елдегі радиоактивті ластану ауқымының қанша екенін дөп басып айта алмады. Ал энергетика министрлігі елде иесіз радиоактивтік қалдықтардың жоқ екеніне сендірді. Осыдан 10 жыл бұрынғы үш қоймасымен 13 уран кеніші қайта өңделіп, осы мақсатқа 4 миллиард теңге жұмсалған. Бұл жұмыстар 2010 жылы аяқталды. Енді әкімдіктер мониторинг жүргізу керек. Бұл дегеніміз жыл сайын көктемде бұрынғы уран учаскелерін өңдеп отырады. Қандай да бір шараларды жергілікті атқарушы органдар жүргізу керек. Алиса Абышеваның айтуынша, жергілікті атқарушы органдар өз міндеттемелерін толық орындай бермейді. Көбінесе мәселені қаржыландырудың жеткіліксіздігімен байланыстыратын көрінеді. Ал радиация өздігінен жоқ болып кетпейді, қордаланып қала береді. Осылайша жылдар бойы шешімі табылмай келе жатқан мәселе қайтадан экологиялық қауіпке айналуы мүмкін. Гүлзия Нақыпқызы, Гүлнара Хасан, хабар. Үш бұрынғы мемлекет басшысы, 5 экс-премьер-министр, 10 министр және 1 Нобель сыйлығының лауреаты Нұрсұлтанға келді. Олар Астана клубының 5-ші отырысына қатысады. Биылғы мерейтойлық шараның тақырыбы да ауқымды. Үлкен Еуразия жаһандық ынтымақтастықтың жаңа құрылымы жолында деп аталады. Жиыннан тілшіміз Гүлжан Марқабаева тікелей байланысқа шығып тұр. Гүлжан, бүгінгі күн тәртібі қандай? Не талқыланады? Қайырлы күн, азамат. Енді 20 минуттан соң келер жылы Еуразияға қандай қауіп төніп тұрған білетін боламыз. Яғни 2020 жылы Еуразия үшін ең басты 10 сыни қатер рейтингісінің таныстырылымы өтеді. Онда Словенияның экс-президенті Данило Тюрк, Карнеги қорының вице-президенті Эван Фигенбом және Пир ресейлік аналитикалық орталығының төрағасы Евгений Бужинский болжамдарын айтатын болады. Жалпы биылғы мерейтойлық отырысқа қатысқан спикерлердің саяси салмағы басым. Жаңа өзің айтып өткенде, оған Ауғанстанның бұрынғы вице-президенті Хамид Карзай, Еуропалық комиссияның төрағасы, бұрынғы төрағасы Жозе Мануэль Барозу және Нобель сыйлығының иегері Мухаммед Әл-Баради қатыспақ. Жалпы 20-дан астам әлемнің елінен келген 50 шақты спикер осы екі күн бойы ақш ресей және Қытай төңірегіндегі шиеленістер және Иран мен Солтүстік Корея төңірегіндегі текетірестері жайында өз пікірлерін айтатын болады. Жалпы Астана клубының 5-ші отырысындағы сессия тақырыптарды өте тартымды. Мысалы, әлемдік тәртіпсіздік болашақ тарихты кім жазады? Көппалярлы Еуразия үздіксіз қақтығыстар кеңістігі ме деген сұрақтар менің ойымша көпшілікті алаңдататын секілді. Сондай-ақ отандық және шетелдік сарапшылар технологиялық жарыс, ядролық қарусыздану төңірегінде де өз тұжырымдарын айтатын болады. 5-ші отырыс екі күнге жалғасады. Ертең оның жұмысына Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп күтіліп отыр. Жалпы айта өту керек, осы жылдар ішінде Астана клубының отырысына 40 әлемнің 40 елінен 200-ден астам сарапшы қатысыпты. Азамат, әзірге. Рахмет, Гүлжан. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Гүлжан Марқабаева болатын. Үмітсіздік, қорқыныш, күйзеліс. Жаңартылған білім беру жүйесінде не болып жатыр? Хабар арнасының Большая неделя бағдарламасының кезекті санында осы тақырып ортаға салынды. Қатысушылар қоғамның қазіргі ағарту ісіндегі оң және тер тұстарды тізбектеп шықты. Жетістіктермен қатар жеңілген тұстарымыздың басым екендігі айтылды. Қазір мәселенің біз үшін министрлердің жиі ауысқандығымен байланысты дегенде пікір бар. Бағдарламаның толық нұсқасын біздің арнаның сайтынан көре аласыздар. Жаңартылған білім беру жүйесін қабылдадық. Бұл бойынша сынақ жұмыстары 2015 жылы басталған. Оның жетілдіретін тұстары бар деген осында айтылған сарапшылар пікірін тыңдауға дайынбыз. Біз қазір сол бағытта жұмыс жасап жатырмыз.
Қазақстанда күн сайын 380 жұп неке қиып, отбасын құрса 150 ерілді зайыпты ажырасады. Бұл мәлімет Алматыда өткен өнеге отбасылық форумында айтылды. Жанұяларда кешенді қолдауға бағытталған отбасылық академия қоғамдық қоры ұйымдастырған шараға ғалымдар, психологтар, үлгілі отбасылар қатысты. Олардың арасында тұрмыстық қарым-қатынастан жәбір көргендер де бар. Жиналғандар өз тәжірибелерімен бөлісіп, өмірлеріне нақты мысалдар келтірді. Сондай-ақ қатысушылар отбасыны қалай сақтауға болады деген сұрақ төңірегінде ой бөлісті. Қоғамдық қор бұған дейін бақытты отбасы болудың құпиялары туралы кітаптар шығарған. Отбасын сақтаудың бір жолы, ерлі зайыптылар кез келген тақырыпта бір-бірімен ашық сөйлесу керек. Отбасы мүшелермен бірге болуға уақыт табуға жет. Меніңше бақытты отбасы болудың негізгі қағидасы осы.